Сауран қаласының орны қай жерде? Атырау облысы. А, Қызылорда облысы. А, не ғой? Шымкент қой, Түркістан облысы. Түркістан облысы. Қазақ әдебиетіндегі тұңғыш роман? Бақытсыз Жамал. Дұрыс. Бұрынғы Ақмешіт деп аталған қазіргі қай қала? Қызылорда. Бұрынғы Панфилов, қазіргі қай қала? Павлодар. Жоқ. Талдықорған емес пе? Алматы емес пе? А, білмеймін. Жаркент. Жаркент. Футболдан ең бірінші әлем чемпионы болған Уругвай. мемлекет? А? Уругвай. Дұрыс. Тұқым қуалаудың қандай да бір элементтер белгісін қалыптастыруға жауапты материалдық бірлік? ДНК. А? ДНК ма? Жоқ. Не, жасуша ма? Не? Не, білмеймін. Ген. А, ё. Ұлы Отан соғысына қатысқан қазақтан шыққан жалғыз әйел ұшқыш? Фамилиясын ұмытып қалып. Орасан Досмағамбетова емес па? Ұқсайды соған. Білмедім. Хиуаз Доспанова. А, Хиуаз Досман. Фашизм саяси ағымы ең бірінші қай елде пайда болды? Италия. Дұрыс. Титаник қай қалаға жүзіп шықты? Нью Йорк. Дұрыс, Нью Йорк. Жазғы Олимпиада ойындары бойынша Қазақстанда жалпы саны қанша алтын бар? 20-ға жоқ шығар. 25. 15 па? 25-ке жетпейді. 17 шығар. 16 ба? 16.